келесі қара толық тендердің жеті қадамы алгоритмі десе болады адан яға қалай тендер жабылады бастаған кезден бастап аяқтағанға дейін қандай тірлік істейміз заявкадан бөлек нарық зерттеген күннен бастап заявка беру счет жіберу жабудың барлығы қарапайым бір жолдармен бітетін нәрсе ай сайын упрощенныйда төленетін системалар осы жылға қатысты мрп мөлшеріне сәйкес ай сайын ип төлейді міндетті түрде үш нәрсені бірінші пенсионный социальный медстраховка ол әр ип міндетті түрде төлеу керек төлемдер қараңыз ең төменгі айлықпен санай берсек болады пенсионный алты мың социальный екі мың бір жүз медстраховка төрт мың екі жүз қараңыз әр айдың жиырма бесіне дейін қандай да бір товарға қызметке заказға акт жапсақ акт жабу деген қандай да бір кмп код назначения платежа дейді сол арқылы төлем жасасақ онда біз мынаны міндетті түрде төлеу керекпіз егер шотымызға қандай да мақсатта ақша түспесе немесе акт жабылмаса біз мына екеуін төлемеуге құқығымыз бар бірақ медстраховканы міндетті түрде төлеу керекпіз бұл төлену керек әр иинға қазақстан азаматы міндетті түрде төлену керек төлем мынаны төлемесек бізді емдемейді ал мына екеуі как кә, кәсіпкер ретінде егер сіз үй алам, тағы бір бірнәрсе жасаймын кредит алам деп жатсаңыз мынаған кішкене бітіп қосып жіберсеңіз наны сол бойынша реттеп жіберсеңіз автоматом басқа да салаларға өте бере аласыз шынымен де үй алам десеңіз өз қолыңыз өзіңізде Шотыңыз толды пенсионны көрсетіп қалдыңыз автоматом одобрение үй алдыңыз бұрын соңды пенсионный социальныйға қарамайтын қазір отбасы банк қарайтын міндетті түрде бірақ биыл қарамайты деп жатыр келесі жылы қарайды деген система кіріп жатыр может тағы да қарамауы мүмкін егер дұрыс а жоқ бір кісі қарамайды д мен өзім осы ип мен алғанмын шынымен де оборот көрсетіп қалдым болды одобрение берілді счетта ақша тұр одобрение алсам ешқандай қиындау жоқ шынымен де үй аламын десеңіз отбасы банк оның да негізгі системасы қозғалады қалай алу жолдарын ең бірінші осы қиыны жаңағы айтқандай нарық зерттеу тендерға кіру үшін ең бастапқыда осы нарық зерттеудің системасын түсініп алу керекпіз да нарық зерттеуді біз детально жеңілдеттік максималды түрде әсіресе алматы астана қалалары мен, мен деген қалалардың офис бар қалалардың барлығында мүмкіндік ашық тұр сіздер үшін өйткені нарық зерттеуді біз максималды жеңілдеттік ол қалай сіздер қазір бір өздеріңіз жиналып алып бүкіл базарларды аралай алмайсыздар немесе барлық складқа жол аша алмайсыздар бұл қиын бірақ максималды жол ашу дегеніміз өзіңізден бір нәрсе беру арқылы ашу мүмкіндігі өйткені осы жерде қаншама адам жүр складқа жол тастаған қаншама заттың товарын білетін қаншама заттың қайдан келетінін біліп жүрген немесе алып жүрген адамдар жетеді ең бастысы қараңыз нарық зерттеу деген ол жергілікті нарықты түсіну мен өзім базардан шыққан бала болғаннан кейін осы складтармен ғана жұмыс жасаймыз қазір менің магазинім бар осы экспостройда арнайы ол жерде мен жасырмаймын біз тек қана заводтармен келісімшарт жасап солардың образецін қою арқылы ғана жасаудамыз менде қазір сегізге жуық завод бар ну склад бар олардың образецтерін қойып қойғанмын бір заказ орындаймын мен жоқ дегенде үстінен 30 қырық пайыз қорып тұрмын мысалы үш жүз мыңға сатамын жоқ дегенде менде жүз мың теңге қалтамда ортада посредник жоқ осы системаның барлығын біз толығымен нарыққа қазақстан нарығына шығарамыз да қараңыз бүкіл қазақстан базарлары немесе қандай да бір азық түліктер алдына кім келді соларға сатуда олардың барлығы қандай да бір складтардан алып тұр олар тікелей россиядан белоруссиядан қытайдан кіргізіп жатқандардың саны ары кетсе бір бес алты ақ пайызы ғана елде қалғанның барлығы складтардан алады арнайы өйткені маған тікелей заводтан кіргізу тиімсіз оған кіргізу үшін бәленбай миллиардный оборотпен кіргізу керекпін сол үшін өте маңызды біз нарыққа жол ашу кезде енді бірінші фундаменттен бастап түсінеміз да детально ең астынан бастап оны қазір бетін шалып өтемін одан кейін этап этабымен нарыққа толымен кіретін боламыз бізде үшінші сабақ болады ол сабақта базар склад завод автовиктермен жұмыс жасау системасы түсіндіріледі өйткені өте қарапайым нәрсе негізі бүкіл базар қазір қырғыз ағайындар астана базарының почти алпыс пайызын жаулап алды десе де болады келісесіз ба алдағы он ақ жылдың ішінде кірді мына эталон базарында бүкіл мен мен деген автобиктер қырғыздар барлығы нольмен келіп кірген ғой бүкіл историясын мен жақсы білемін қарапайым біздің базарға грузчик болып немесе продавец болып қана кірген ғой шынымен де бүкіл қазір базарда отырып жағдайын жасап алды ал бізде базарда отырғандардың барлығы бір қол жайып отырған сияқты көрінеді ғой не іздейсің не аласың не, не керек деп отырады ғой негізі базарда живой ақша күніне бәленбай адамға сату арқылы мүмкіндік ашады бірақ олардың ең бірінші тиімсізі алдына кім келді соларға ғана сату мүмкіндігі бар ал бізде ойлаңыз күніне заказдар шығып тұр қазір каспидің өзі де солй ғой каспийде дайын заказдар тұр тек баға қоя саласыз тура сол сияқты тендерде күніне бәленбай заказ шығып тұр тек қана алатын кезде қайдан алу керек екенін білу керек та ең бірінші қиындығы нарықты білмегеннен кейін кіре алмайды осы тендерға кіре алмайды немесе да бір бизнестің тілін түсіне алмайды сол үшін бастысы біз нарық зерттеген кезде қазір неден білу керек екенін ұқсақ ең бірінші фундаменті бұл склад қой склад қараңыз бір складқа жол ашсақ біз 80 товардың тізімін алып шыға алады екенбіз бұл жерде оптовый және роз деген баға бар қараңыз он складқа жол ашсаңыз сегіз жүз товардың тізімі жергілікті нарықта осы астана қаласы бойынша анау мясокомбинаттан бастап мына жерде лесозавод мына жақта фурманов сапар районы Арғатай Сараковой деген район бар соған дейін складтар кез келген складтың біреуіне есігін теуіп кіріп бір үстік затты оптовый бағамен алып шығу мүмкіндігіміз бар қазір бұрын соңды линия аласың міндетті түрде миллионға аласың деген қазір жоқ бір үстіктің өзін мен оптовый баға аламын да жақтан сата бере аламын өйткені келісімшарт дұрыс жасай алсам болды жаңағы айтқандай мен өзімнің магазинім мен базада да біз солай істедік болды образец қой қойып қоясыз бүкіл базар солай істеп жатыр ол ұсақ түйектер болса ғана бір бес алты он миллионға кіргізіп алған соларды сіздің алдыңызда сатып тұр ал негізгілердің барлығы сол жердегі адамдардың сатып тұр просто базардың ішінен автоиктен алып сізге сата береді немесе образезц қояды да складтан босата береді мысалы образец қойдыңыз сізге айтады мына болсын анау болсын ламинат болсын армс сізге айтады доставка тегін дейді үйіңізге дейін доставка тегін болды ол үстіне жоқ дегенде 30 қырық пайыз қосып қояды образец мына бір үштігі ғана ғой болды сізге көрсету арқылы базарда осын сатуда түсіндіре алдым баие біз делдалмыз ғой былай айтқанда біз складпен делдалмыз да делдал деген білесіз ғой посредник yeah. қараңыз екі мың теңге былай болса мына жерде екі мың бес жүз теңге мына жерде сегіз мың болса мына жерде он екі мың теңге неғұрлым қымбаттайды соғұрлым үстіне қалатыны жақсы бізге арзан сату деген сөз жоқ бұл неғұрлым қымбат сатасыз соғұрлым жақсы қалдырасыз қараңыз біз делдалмыз өзім мына делдал посредник болудан кандидат мастер спортам десе де болады алдағы міне жеті жылда делдал болып келе жатырмын кез келген салада құрылыстан бастап бригада ұстаған кезден бастап адамдарға жұмыс тапсыруды бастағаннан бастап осы делдал өйткені ең тиімді жол қайдан не шығатынын білсек болды қараңыз делдал дегеніміз қазір кез келген салада мысалы мебель мамандарының тоқсан пайызының өзінің станоктары жоқ олар мына жақта кестіріп сіздің үйіңізге құрап берген үшін ақша алып жүр астанада әсіресе оның барлығы солай жасалады мысалы терезе мына форманада бір жағында кесіп береді бір жағында пластигін шығарып береді жай ғана саласыз да үйіңізге қойып алған үшін ешкімге ақша төлемейсіз былай айтқандай елу пайыз ешкімге төлемейсіз Натижной потолок тура сондай замер береді сізге жасап береді үйіңізге пушкамен өзіңіз іліп алыңыз ал оны ілетіндер сізден елу пайыз ақша алып жүр келісесіз баә қазір көп жағдайда біз бастауынан шығатын жерді білсек біз қайда сату керек екенін жақсы білеміз мысалы осыдан бес жыл бұрын мен ауылдағы үйіме ремонт жасаттым ойлаңыз жоқ дегенде қырық пайыз экономия қалтырдым осы жақта алмат ауылда терезені маған сол кезде қырық төрт санап берді жай ғана двойной ә, тройной пластикпен двойной стекломен мен осы жақта тройной пятикамерный терезе қойдым германский пластикпен мен жиырма екі жасаттым мың жарым километр ауылға мен линолем, есік плинтус тағы біраз заттар жіберген өзінде жоқ дегенде қырық пайыз экономия қалды да енді болашақта да үй салмайды емес саласыз алмайды емес аласыз оның ішінде барлығын біз складынан тікелей ала алсақ оның өзі экономия яғни алған кезде бір ұтамыз сатқан кезде бір ұтамыз ең бастысы фундамент қайдан шығып жатқанын білу керекпіз да мына жерде қайдан келіп жатқанын бізге ең главный нәрсе осы тендер болсын бизнес болсын біз мына бастауын түсінсек болды сатуымыз оңай болады сол үшін біз делдалдықты дұрыстап түсіндіргіміз келеді одан кейін барып ашыңыз производство аштыңыз тағы бірдеңке ашыңыз өнім көрсетіңіз ең бірінші бір ремонт алсақ та жұмыс алсақ та қызмет алсақ та біз заттың қайдан алатынын білу керекпіз да түсіндіре алдым ба негізінен yeah. сол үшін ең главный нәрсе мына делдал болу үшін де біз складтармен жұмыс жасай алу керекпіз да немесе автовиктермен байланыс алу керекпіз немесе өзімізде заводтар жетеді қандай да бір смес шығаратын краска шығаратын көптеген нәрсені шығаратын заводтарда пайда болды олардан бірінші болып алып тұрсақ олардың барлығы мемлекеттік емес жеке компаниялар болғаннан кейін өз өнімдерін көп сатылғанын қалайды сол үшін оларда прайс деген нәрсе мынандай дайын біз оптовый бағамен аламыз розничный бағамен сата бере аламыз бүкіл мына он екі ай болсын кез келген магнумге болсын келісімшарт жасап оптовый розничный бағаны шығарып алуға болады қазір сол үшін бастысы сауданың ең бірінші тілі біз осыны түсініп алсақ одан кейін барып келесі неде түсіндіремін қалай оны қайтадан сату керек екенін бұлардың прайсына қара қана сегіз жүз товарға тендерде күніне бәленбай мың заказ шығып тұр қазір жылдың соңы болғаннан кейін заказ көбейген бірақ үлгеру үшін басымызда кішкене прайс қалыптасу керек та басымызда прайс қалыптастырмаса біз не сататынымызды білмейміз жаңағы өзіміздің танитын заттарды ғана іздей бастаймыз да өзіміз білетін сол карандаш сол ручканың төңірегінде жүреміз ол жерде конкуренция одан кейін не істейміз э тендерден толқы жоқ кезінде айналысп салған деп айқайлап жүреміз сол үшін бастысы ә, неғұрлым терең сүңгу үшін складтардың системасын аша алу керек та ерінбей өзім 90 пайыз енді басқа складтарды білмеймін м құрылыс материалдардың складын бәрін ашып енді кейін қайтадан складтар көбейді қазір емін еркін жаяу барлап жүріп бұрынғы менің сторисімді байқасаңыздар енді кейінгі ол кезде қолданбағанм бір екеулер ғана бар екен мен жаяу жүріп аралап жүре беретінмін жаяу аралап ана неден бастап мясокомбинат лесозавод мына форманов толық жаяу аралап тастағамын жәй ғана бір складтан кейін бір складқа ашып келісімшарт жасап давайте сөйлесейік бастығымның нөмерін берші келісім керек маған прайс берші деп алып жүре берсін болды ол прайсты ашып қалса соны поисктан іздеп қалсаңыз қазақстан бойынша ол сұралып тұр бір заттың өзі қазақстан бойынша жоқ дегенде жиырма бес отыз жерде сұралып тұр болды солай сата бере аласыз да ал бізде ең главный бас қатыратын нәрсе мен мынаны алсам жаңағы айтқандай мен armstrongты ұтайын десем бұның менен басқа тағы да бір қырық бес түрі бар сияқты көрініп тұрады сол үшін біз ең главный мынаған дейін апарғымыз келеді сізге бір заказ түсіп тұрған кезде қайда хабарласу керек екенін білсеңіз бір заказды көріп тұрған кезде қайдан алу керек екенін білсеңіз сіз болды мамансыз ең главный нәрсе осы қалғанын барлығы анау басу жіберу акт толтыру деген нәрсе кез келген адам бір 10-15 күн дайындалса істей алады ал мынаған кішкене уақыт кетіру керек жоқ дегенде үш ай мен алты айдың арасында мынаны жасай алсақ ары қартай жемісін міндетті түрде береді өйткені ең главный нәрсе жергілікті нарықты тану одан кейін барып ресей снгге арнайы істерге маман қойылды сол маман номерде беріледі қандай да берлет, бір затыңыз жергілікті нарықпен отасыз, жергілікті нарықтан мысалы үстінен 500 жүз қалып тұрса сіз қытайдан 900 жүз мың мүмкін оның бәрін есептеп өзіңізге ұңғайлы болса заказ беруге дайын боласыз ыңғайсыз болса осы жергілікті нарықтан да алып сата са са беріңіз түсіндіре ба бізде өтірік заказ алмай жатып жеткізген кезде алмай қойсе, не істеймін деп тұрады ғой анау бірінші дейсің содан шын бізде ана болмайтын проблемаға баспен бірінші жетіп аламыз ғой сол үшін бастысы проблемаға жетіп алмай қалай жасалынатынын түсініп алсақ ол проблема болмайды емес болып қалуы мүмкін бірақ шешім табады қараңыз енді армстронгқа мысал келтіріп берейін мысалы мен үшін армстронгтың екі ақ түрі бар бумажный влагостойка пвх материалда мынау бумажный мысалы болды бұның басқа түрлері жоқ бірақ характеристика бойынша кейде шығуы мүмкін басқа түрі ол қателескен значит а мен біліп тұрмын да оны мен уверен айта аламын заказчикке шығамын қазір мен заказчикпен согласование деген бөлімді түсіндіремін қалай болатын просто біз ә, сату деген системаны түсінеміз қазір біз ұтқаннан кейін де сату керекпіз өйткені заказчиктің қателіктері қайдан кездесетінін қазір ұғатын боласыздар түсіндіреп алдым ғой иә қазір заказчикпен согласоватиеді жаңағы сұрақтың шешімін бәрін табамыз қалай болатынын өйткені ә, нарық зерттеу түсінікті ма yeah. нарық зерттеу дегеніміз кішкене жергілікті нарықты түсініп алсақ танып алсақ ақырын ақырын болса қайдан не келетінін біліп алсақ қалғаны бізге оңай бірақ мына нарық зерттемей біз кірмеу керекпіз заявкаге қандай да бір иә қараңыз нарық зерттеп аласыз одан кейін барып заявка бересіз бұл енді кез адамға түсінікті деп ойлаймын ен бірінші түсініп аласыз одан кейін барып жасайсыз бірінші керісінше емес керісінше қалай істеп жатады ең бірінші біздің маңыздылығымыз қолға товар ұстамаймыз қараңыз тендердің бір плюсі қолға товар ұстамаймыз да қолға тек қана ақша ол болмаса да тірлік ете аламыз қазір оны 0 нольден бастап кетудің де жолдарын түсіндіріп кетсем өйткені бізде үш түрлі аудитория тұрады біріншісі ноль екіншісі минус үшіншісі плюс яғни 5 миллионнан жоғары емін еркін таба алатындар мынау миллионға дейін таба алатындай минус емес 5 миллионға дейін табу мүмкіндігі бар минус ол ең қиыны минус деген ол әркімде болатын нәрсе ол адам қарызын ойламай жүре алмайды келісесіз ба енді білмеймін бет кірпіш болса ғана ойлай алмайды шығармыз енді қарызын ойламай жүретін адамар да болады бірақ кезге адам қарызы болса тек қана қарызын ойлап тұрады бұл главный проблемас сол қарыз ойлап тұрғаннан кейін бірақ қарыздан шығу мүмкін емес бірақ үш жағдайда тұрсақ та қазір үш түрлі акцент қойылып отырады кімге қандай акцент қойылып жатқанын түсініп отырсақ өйткені қарыздан шығу үшін тек қана оның мәселесін оны плюсқа айнандыру керек өйткені қараңғы комнатада қараңғылықпен алысу былай айтқанда ақымақтық деп айтады ғой сол үшін қарызды ойлап қана қарызды жеңемн ол болмайды бастысы қазір шешімін қайдан табу керек екенін білсек қарызын жабу жолдары да оңай болады да көбісі өзінің білімсіздігінен немесе қандай да бір жағдаймен біз түсіп қаламыз әркімде қарыз болып көрген шығар ө қазақ аудиторясы болғаннан кейін қарыз ол міндетті түрде болады сол үшін ең бастапқысы қазір қалай алам деген нәрсеге акцент қойсақ бірінші табам одан кейін қалай алам бастапқыда заявка беру ол проблема емес күніне он заявка берсек оның үшеуін ұтамыз қараңыз он заявка оның үшеуін бетон отасыз әрине зерттеп берсеңіз бастапқыда қоян ату деген бар қоян ату дегеніміз пытырлатып бытырамен көп атасыз осы кезде жоқ дегенде онның үшеуіне тиеді кейінгі ататындар мысалы бізде қазірлар бар олар бес заявка берсе бесеудің төртеуін ұтады өйткені мерген болып алған бұл арқар ату системасы деген болады арқар ату оңай емес иә арқар деген аң бар екінің бірін ата бере алмайды мен мен деген аңшылар оны ата бере алмайды оның ішінде үздіктің үздігін үздігі ғана ататын арқар ол ең білесіздер арқар деген километр қасына жақындатпайтын ан бір қимылдаған кезде сегіз метрден үш рет секіреді де ары жоқ болып кететін арқар сол үшін оны ату оңай емес сол үшін ол кезде уже мергеннің көзі дейді көбісі біліп алған кезде ғана басады ал бастапқыда пытыра сияқлы жібересіз бұл және аз аздан көп міндетті түрде оннан үшеуін ұтып отырасыз бірақ оның өзі тексерілген болу керек те заявка беру деген ол мәселе емес қой заявка беру деген болды зерттедіңіз жібере салдыңыз бірақ бұл жерде адами фактордан болатын енді қателіктерді түсініп алсақ заявка берген кезде адами фактордан болатын қателіктер бар ол қарапайым қателіктер бір біраз заттардың ішінде оликс а 4 деп қойсаң мың бес жүз теңге деп ала берейікші қазір нарықта екі мың төмен а четыре жоқ қормен бір айтып жіберейікші а четыреға кірмейміз <сülüyor> <сülüyor> бірақ міндетті түрде бір, б бір адам отырады а четыре ұтып алғасың деп <сülüyor> <сülüyor> күнде келесі апта тағы да айтамыз осыны а четыреға кірмейміз деп бірақ неге екенін білмеймін осыған жабысып алатындар жетеді а четыре деген сұраныста бұлар күніне бір кән, нан сияқты сұралып тұр ғой кәдімгі тендерда нан сияқты сұралып жатқан бұл а четыре өйткені бүкіл мемлекет болсын бюджет болсын больница осын, садик болсын барлығына керек а четыре бірақ мына oлиxта мың жарым теңге деген а четыре толып тұр және екінші нәрсе қазақстанда екі мың төмен а четыре жоқ қазақстанда екі мың төмен а четыре жоқ келістік қой иә та толып тұр ол ресейлік алаяқтар десе де болады олар кез келген қаланың тупигін жақсы біледі мысалы сізге айтады мың пачка а четыре ұтып олиxқа түсіңіз, бірінші сізге айтады Жа, жарты бағасын жіберіңіз болды 750 жүз теңгесін немесе мыңның бес жүз жіберіңіз осындай жерге келет қалған сол алып кетесіз болды олар ресейде отырып бұны жасап отыр да осыған түсіп қалатындардың саны өте көп негізі новичоктар десе де болады әсіресе өздігінен бастап бірінші кіретіндері не олардың а ғой иә қақпан өйткені Nee, не бұл біледі уж ресейліктер де біліп алған бұл өте көп сұралатын қазақстанда әсіресе өте көп сұралатын и оған алады да атака жасайды одан кейін сіз мың жарым теңгенің жартысын жібересіз мың паччка болды ол сол күні жоқ сол сияқты қаншама адамдар бар үшін, екі мың пачка үш мы пачка жіберіп қойғандар жай ғана түсіп оликста ал негізгі а четыредің бағасы екі мың сегіз жүзден төмен жоқ қазақстан нарығында одан төмен ұтамын деп ойлап қойыз и а четыре кіретін жерде емес одан қарағанда бір балға чеге отвертка деген нәрсе қатысыңыздаршы бір отвертка нәрселер болады ғой қандай бір электрод деген нәрсе есіктің ана тұтқасы сердцевинсі деген нәрсе қатысыңыздар білмеймін неге екенін а четыреға жабысып қалатын. сощын бұл ең грубий кішкене қателік екінші тағы да мынандай қателік бар сатуда он сегіз мың в наличие мысалы кез келгеніңіз қазір гуглдан іздеуіңіз мүмкін бастапқыда ең алғашқы гуглдан іздеуді бастайды осы гуглдан іздегенде бірінші сатуды лақтырады гугл сатуды шығарады сатуда сіздің іздеген затыңыз наличие мынандай тұрса бұған қарап заявка бере салмаңыз о сатудан алмау деген сөз емес сіз звондап білесіз мына бағада бар ма және наличиеде бар ма көбісінің мынау екі жылдық болуы мүмкін жай ғана профиль удалить етілмеген бұрынғы баға болып тұр қандай да бір тиімсіз немесе необычный не заттарды өзгеше бір заттарды іздеген кезде осы гуглды сатуды шығарады көбінес Алатта да осыған қарайды да заявка бере бізде сіз бірінші анықта аласыз звондайсыз егер осы зат осы бағада 18 сегіз мыңнан бар ма дейсіз иә дейді наличиеде бар ма иә деген кезде барып заявка беріңіз ал бізде қалай түн кешк қарайды соған заявка бере сол so, үшін гуглдан болсын қандай да бір сайттан көрген кезде жай ғана мына бағаға қарап заказ бере салмасақ ең бірінші заявка беретін кезде қателік осы адами фактордан бүкіл минус адами фактордан болады өзіміздің қалтамызбен төлейтін нәрсе жай ғана қарап заявка бере салу одан қарағанда каспи деген нәрсе бар ғой отыз пайыз қосылып тұр 90 пайызға бұл сенімді деп алса болады сол so, үшін баға қарасаңыздар лучше каспиден қараңыздаршы шынымен де қазір каспидің өзі поисковой дейміз ғой іздейтін системаға өшіп келе жатыр не де бірінші каспиден іздеп көріңіз ал сату жаңағы Оликс немесе қандай да бір нәрселерге анықтап алып қана көбінісе мына жерге не істейді анықтамай кіре салады адами фактордан болатын қателіктер өзі негізгісі осы главный қателіктер десе болады ең бастапқы жасайтын қателіктерау иә yeah, оған дұрыстап біліп алмасаңыз мысалы қараңыз мысалы түнде отырсыз сағат 12 екіде звондауға мүмкіндігіңіз жоқ каспиден қарасаңыз каспиде айтыпұ отыз пайыз жоқ дегенде қосылып тұр сіз білесіз әйтеуір каспибен кішкене түсірсеңіз осы бағаға таба алатыныңызға ал бізде алады да жаңа гүлдір дейді де басқа нені сайттың бағасын бере салады одан кейін не істейді анау болды мынау болды деген нәрсемен отырады адами фактордан болатын қателіктер заявка берудегі шынымен де нарық зерттеп алып заявка берсеңіз ең қиыны осы екеуі ғана негізі қалғанның барлығың согласовать ету счет жіберу анау жіберу мынау жіберу деген сияқты қараңыз оннан үшеуін міндетті түрде ұтасыз одан кейін договор келеді сізге договорды екі түрлі қылып айта беремін сары қызыл деп договор келеді договор на согласование деп яғни келісуге заявка беріп отып алсаңыз сізге бірінші сары договор келіп тұрады ол порталға кірген кезде қазір сіздерге тіркеп бәрін көрсетіп автоматам сап сары болып сіздің бетіңізге шығып тұрады яғни сізге договор келісуге келді ол дегеніміз сіз больницадан отып алсаңыз больница мен сіздің ипңыздың келісім шарт болып шығады ол келісімшарт өзі қарапайым біреуін оқып шығыңыз барлығында бірдей орысша қазақшасын оқып шығыңыз барлығының келісім шарты негізі бірдей жай ғана бір детальдар өзгеруі мүмкін бір келісімшартты оқып алыңыз болды ол келген кезде сізге бес күн уақыт береді сары договор келген кезде бес күн уақыт береді қабылдауға яғни келісуге келіспеуге ешқандай бір шансымыз жоқ міндетті түрде келісеміз өйткені біз біліп тұрып ұтып алдық мынаны қараңыз бес күн дегеніміз бес күн ішінде сіз қабылдамасаңыз автоматом сары договор өзі қабылданады да сізге қызыл договор болып келеді договор на подпись деп яғни келісуге толығымен келсем деген оған да бес күн уақыт береді оны келген күнінде қабылдай сал болады бірақ деген нәрсе бар мысалы сізде төрт бес договор тұр кішкене созатын кезеңдер болады договорды созу сол кезде сіз мына екеуін сегіз күнге дейін соза аласыз мана қызылға екі күн қалған кезде қол қоя салыңыздар жоқ дегенде екі күн қалған кезде қызылды қабылдамасаңыз сізді автомат түрде қара тізімге чорный списокқа жібереді портал екі жыл екі жыл тендерға қатыса алмайсыз сол қызыл доғырға қол қоймай кетіп қалғандардың саны да көп болады негізінде. Қаран, сіз порталға кіріп тұрып қызылға қол қоймай қабылдап жіберсеңіз онда сіз черныйиск кетіп Қабылдаңыз. қараңыз қабылдап орындамаса ол процесс ұзақтау кетеді процесс ұзақтау кетеді иә ол кезде черный списокқа сот арқылы ғана жібере алады сізді сотта дәлелдеп одан кейін барып жібереді сізге жай ғана черныйға жібере салмайды ал мына жерде сізді автоматом жібереді бұл жерде қараңыз енді мынау ғой міне біз төрт бес заявка жібердік өзіміз біліп тұрып жібердік қой соны ұтып алғаннан кейін біздің арамызда келісімшарт келді мектеп иә болады қой осы дос айтамын қоя беріңіз бірден сол күні бірақ айттым ғой жаңағы төрт бес договор жиналып қалған кезде мыналарды созатын кезеңдер болып қалады мысалы ақша болмай жатады товар табылмай жатады тағы бір нәрсе болып жатады товар кешігіп жатады деген сияқты ондай жағдай кездеседі міндетті түрде сол кезде сіз сегіз күнге дейін соза аласыз егер принцип керек болса әйтпесе бүгін ертең қоясыз да бірсі күні жібере салыңыз болды немесе сол күні жібере салыңыз ондайлар көп бізде скоростьпен істейтіндер осы желтоқсан айында бізде астымызда бағжан деген жігіт бар жиырма екі жаста тоқсан екі договор жапты мен әлі күнге дейін таң қаламын физически негізде мүмкін емес нәрсе 92 екі догоор бірақ бізге кәдімгі көрсетті ғой тоқсан екі договор жылдың соңында заказ енді ол горячий деген нәрсе шыққан былтыр бірақ заявканы қабылдап ала бере аласыз тоқсан екі договор жапты жас бала ғой жиырма екі жаста бізге келген екі жыл болды жиырма жасында келген шымкентте біраз жыл салынбаған үйін салып берді шетелге ә, шығып келді бір екі рет шынымен де өте керемет пісіп қалады нөль болып осы сіздер сияқты пәтерге келген и бір айдан кейін үйінен жұмысқа кеттім деп кетіп қалған ғой бала и бір айдан кейін кету керек мен айтам шығыңдар уже пәтерден басқа уже поток келе жатыр сол кезде тағы да он күн жата тұрайыншы баратын жерім жоқ деп қалған ғой сол бала оны міндетті түрде келесіздер осы жаққа келіп жүреді ол астнда отыр сегізінші этажда олар олар өздері бір қазір он адам жиналып алып чисто лидерлер олар осы сезон нелерге дайындалып жыртып жүр жоқ ол жалғыз келіп жалғыз бастады ғой қазір осы жерден бірікті олар мың мұ, мұ, батырда лидерлер бірікті енді мен өзімнен былай айтқанда батамды алып кетті десе де болады біз бөлінбейміз ә, біргеміз бірақ біз тыныштықта бөлек жасағымыз келеді чисто лидерлер деп ладно дедім жібердім одан кейін бірақ осы астында отыр сегізінші этажда барлығы жыртып жүргендер десе де болады шынымен де жаңағы бағжан елу екі миллион таза жасады былтыр елу екі миллионмен жапты ғой биыл оны еселейін деп отықан енді білмеймін енді шымкентте бірнәрсе ішіп жеп келе ма әйтеуір басқа бірнәрсе ішіп жеп келеді ғой деймін бүкіл рекорд жарып жүргендер бізде солар сол жақтан келіп жарғандар бірақ басқа қаладан келгендер жасай алмайды деген сөз емес енді шымкент білесіз ғой кішкене оларға шетін көрсетсең болды ғой қалай жасайды деп сұрамайды олар мынадан ақша табуға болады деп көрсетсең болды фук кіре салады ғой болды сол жағынан өте м басып кетуге кіріп кетуге жаңағы шынымен де білес тоқсан екі доллар жапты жаңағы түнгі сағат бірде келгенде офиста тірлік етіп жататын ғой он алты сағат еңбек етті олар жылдың соңында биыл осы сезонда олар максималды пайдаланып отыр ұйқысыз енді ойлаңыз бес жыл салынбаған үйін салып берді шымкентке барып жиырма екі жастағы бала ғой жиырма жасында келген үйінен әке шешесі мұғалім екен енді мұғалім қыздыққа кіргіземі деген ғой маған мұғалім ұнамайтын дейді да енді кісет, жұмысқа де жұмысқа кеттім деп астанаға кетіп қалып осы жақта қалып бір екі жерден калмы ісдеп бүйтіп бүйтіп жүріп қайтадан бізге келіп қайтадан восстановить етіп алды да былй айтқанда шығып кетті ғой ешкімнің көмегінсіз сияқт нольден өз өзін құрап кетті сол үшін қараңыз бұл жерде айтайын дегенім қызыл договор келді қабылдадыңыз болды сіз апарып жеткізу керексіз болды қабылдадыңыз ба сізде 15 күн уақыт бар қараңыз мына жерде сегіз күн ұтсаңыз тағы да сіз 15 күн ұта аласыз күн қабылдаған күннен бастап қызылды он бес күннің ішінде біз товарымызды жеткізу керекпіз немесе қызмет болса көбінесе бір айға созып жатады бір айдың ішінде қызметімізді орындау керекпіз түсіндіре алдым ба болды он бес күн товарды жеткізуге өте оңай негізі шанс артығымен беріп тұр яғни бір товарға бізде жиырма үш күн жиырма бес күн уақыт бар толығымен бір товарды апарып тастауға емін еркін ойнап күліп жүріп жеткізуге болады бірақ кейде болды он бес жиырма отыз долларға дейін жинап жинп болады ол кезде уже газды басып бірінен кейін бірінақын ақырын созып созыпапртынар болд ақшасы түспей қалды үлкендерді жібер босат босат одан кейін бар жіберетіндер болады сол сияқты максималды договорды тірей бересіз артынан уже жұмыс жасала береді түсіндіре алдым ба сұрақ бар ма эфир міндетті түрде сақталады иә складтар бойынша біз айтамыз қалай кіру керек екен системасын енді әртүрлі склад әрқалай жұмыс жасайды ол жерде склад деген қатып қалған система емес автовиктермен жұмыс жасаудың негізгі жолдарын айтамыз міндетті түрде қазір овтовиктер жай ғана сізбен сөйлесе бермейді автовик болып тұрып сізге звондасаңыз ананың бағасы қанша мынаның бағасы қанша дегенге автовиктер сөйлеспейді қазір ол бұрыннан келе жатқан біраз болған жағдай өйткені автовиктерге біз қызықсызбыз егер біз жұмыс жасай алмай жай ғана ананың бағасы қанша мынаның бағасы қанша десек олармен нақты жұмыс жасайтын адамдар керек олар сауда жасаған адамды жақсы көреді мен олардан бар жоқ дегенде бір жиырма бес отыз қырық елу мыңға сауда жасап кетсем одан кейін барып мен кері байланыс дұрыс жасай аламын да сол үшін олармен жұмыс жасаудың өзінің бір жолдары бар түсінікті болды ғой иә договорды ұттық апарып жеткізу мүмкіндігіміз жиырма бес күн жоқ дегенде болды бір күнде жиырма бес күн бірақ қараңыз мынандай бар но деген нәрсе бар договорды ұта салып біз товарды сатып алмаймыз тағы да бір қормен айтып жіберейікші договор ұтамыз товар алмаймыз иә товарды заказчикпен согласовать еткеннен кейін барып аламыз қазір мен түсіндіремін заказчикпен қалай согласовать ету керек екенін өйткені біздің қолымызға товар түрінде ештеңе керек емес біз ештеңені сатып алудың қажеті жоқ заказчикпен келісу деген бұл взятка тығып жеру бір пихать жеру деген сөз емес бірден дұрыс түсініп басақ. заказчикпен согласовать ету деген ең ұтып алғаннан кейін де сату деген сөз заказчикпен согласовать ету бұл қандайда бір болмайтын затты ұсынып жеру емес өйткені елуде елу деген нәрсе бар заказчик шығарып тұрған жерлермен мына жақ көбінесе келе бермейді Қаран, неге өйткені заказчик бұл кез келген бөлімде төрт бес заказчиктен болуы мүмкін мысалы бір университетті ала берейік немесе астана тазалық астана су арнасы ол жерде жоқ дегенде бес заказчик бар құрылыс бөлім заказчигі инженер бөлім гараж бөлім заказчигі деген сияқты олар өзіне не, не керек екенін госзакуп маманы айтады госзакуп маманы бұл бөлек отырады тура сіздер сияқылды госзакуп деген ол мемлекетте де госзакупт маманы бар яғни бізге товарды шығарып тұрған ол көп жағдайда бір пацан 20 плюс десе де болады жиырма жиырма бес жас аралығындағы бір пацан болады ол өмірлік опыты жоқ өмірі мына армстронгтың не екенін түсініп тұрған жоқ ол ол қандай да бір характеристиканы шығарып алған тауып алған білмеймін қайдан тауып алған әйтеуір бір түсініксіз бір нәрсе тауып алған и алады да шығарып тұрады и засклад бар ол қабылдайтын адам міндетті түрде осылармен жұмыс жасаймыз қараңыз енді біз согласовать етеміз заказчикпен яғни келісеміз заказчикпен мысалы Армстронгты ала берейін тағы да өзім строй материал маманы болғаннан кейін көбінесе осы тілмен түсіндіре беремін мен де бірдей бұның қараңыз мына жердегі пацан мына өмірлік опыты жоқ ағасы отырғызып қойған сен госзакупта отыр кейін ана жақ креслоға ауысасың деген системамен ғана отыр да бұл өзінің принципін ғана сақтап отыр яғни келген товарды сол характеристикамен ғана қабылдау системасын ол кішкене қыныр қырсық адам болады өзі көп гос мамандары сондай болады адаммен сөйлесу ыңғайсыз ал мына жерде қырық плюс өмірлік опыты бар өмір көрген аға апайларымыз болады заказчик и олармен сөйлескен де ыңғайлы да сол үшін бізде armstrong шығып тұрса мен согласование ғана госсатың номеріне түсім, сол кезде мен заказчикті сұрауым керек міндетті түрде осындай товар бойынша сіздерде келісімшарт болса келісімшарттың номерін айтыңыз немесе товарды айтыңыз осындай товар бойынша заказчиктің номерін берсеңіз мен заказчикпен согласовать етейін бұл жерде сіздерде характеристикада бір нәрселер түсініксіз болып тұр деп түсіндіре алдым ба ешқандай қиындық жоқ а заказчик аласыз да сізге айтасыз мынандай влагостойка тұру керек па немесе бумажный тұру керек па ол қалай деп мүмкін заказчиктің өзі түсініп тұрған жоқ давайте мен сізге қазір екі үш түрін вариант қылып жіберейін маған согласовать етіп берсеңіз болды басқа ешқандай қиындық жоқ қазақстанның түкпір түкпіріне солай ғана жіберуде болды ұтып алды заказчикпен согласовать етті товар кетті Линолин болсын порог болсын мына жерде жатқан қандай да бір шүріп болсын принтус болсын мынау тақта болсын маркер болсын барлығы тек қана заказчикпен согласовать бойынша кетеді жүз пайыз келіп тұр деген жағдайдың өзінде заказчикпен согласовать етіңіз де жіберіңіз соны жоқ мынандай нәрсе қазір тағы да түсіндіремін заказчик жаңа айттым ғой мысалы Армстронгтың екі ақ түрі болса ол түрі вообще нарықта жоқ ал сіз оны тура госзакв маманына айтсаңыз ол айтады характеристика бойынша алып кел дейді ал мен заказчикпен сөйлессем заказчик өзінің қалағанын сұрайды мен ұсынғанымды сұрайды өйткені мен айтамын ондай түрі жоқ аға мен сізге қар түрлерін жіберіп берейін тоқсан тоғыз пайыз солай жасалды. өйткені қараңыз мынандай нәрсе болды бір ә, мысалмен нақты болған мысалмен өзімнің басымда болған жиырмада отыз кафель сұрап тұр пол бес мың жеті жүз теңге баға жүз жеті квадрат ә, қандай қателік көріп тұрсыз мына жерде жазған бәрі жазған ішкі несінде жоқ ол жазылып тұр қараңыз мен кафель маманымын мен бірден жиырма да отыз пол ешқашан болмайды қараңыз енді баға 5700. мың жеті жүз жиырма да өз кезінде мың алты теңге енді қараңыз мен біліп тұрмын ешкім қатыспайды максимальный баға беріп ұтып аламын қараңыз баға үстінен төрт мың теңге таза пайда квадрат қараңыз мына жерде басқа тұрудың қажеті жоқ мынандай нәрсе егер отызда отыз дейтін болса оның бағасы мың сегіз теңге егер жоқ принцип кетіп бізге стена емес бізге пол керек десе өйткені олар стенаның размерін жазғанда пол деп қойған ал кетірген мынау госза маман иә мен бірден түсініп қойдым олар ошибка қа, қате жіберген өйткені ондай қателіктер өте көп кетеді анда заказчике шығамын да айтамын аға сіздерге стена керек қой деймін иә стена керек дейді онда мен қазір бес алты түрін жіберейін аға согласовать етіп берсеңіз болды мен басын қатырған жоқпын пол деп жазып қойыпсыздар ғой анане сөйтіп қойыпсыздар ғой болды мынаның қателігін айтсам ол қайтадан отмена жасап қайтадан шығару мүмкін еді ол уже ұзақ процесс а мен заказчиктің иә бізге стена керек енді қараңыз егер бұлар 30-да 30 десе мың сегіз жүзден аламын егер принцип кетіп жоқ алпыста алпыс керек мен соттасам десе мен соттасып жеңіп кете аламын негізінде бірақ мен оларға да келісімге түсіп алпыста алпысты апарам деген өзінде алпыста алпысты үш мың теңгеге таба аламын былай да былай да былай да плюсте тұрмын да былай айтқанда тупо бас қатырмау дерк өйткені мен түсініп тұрмын да не керек екен заказчикке не керек екен ұқсақ болды көп жағдайда адамдардың сата алмау негізгі себебі заказчикке не керек екенін түсіне алмайды мысалы кез келген плинтус шығарса да анау шығарса да характеристикасын ұға алмайды нее түрлі характеристикасы бар екен. оған маман болу үшін тек қана түсініп қою керекпіз болды заказчикті түсініп қойсақ не керек екенін ұғып тұрамыз мысалы кейде шығып жатады өзі специалист мамандар мысалы бізде электронщик деген балалар бар электрон олардың системасы мынандай бір чиптар сатып жүреді алпыс жетпіс мыңға отқан бағалары тапқан бағалары бес мың теңге алты мың теңге өйткені айтады біздің тірлікті заказчиктер өздері түсінбейді дейді ол р өйткені төрт жыл сол оқыған екен ол кез келген системаны түсінеді чиптар қайда баратынын қандай контр жібергенде қай жаққа кететінін енді біз заказчиктердің сатамыз дейді түсініп сол сияқты а мына айттым ғой мына пацан көбінесекөбінс түсінбегеннен кейін көп қателіктер осы жақтан кетеді оны кейін түсінесіздер ақырын ақырын процесс барысында бірақ главный қателік осы сол үшін заказчикпен согласовать етсеңіз заказчик қырық плюс ол түсініп тұр өзіне не керек екенін аға сізге жиырма да отыз пол болмайды ғой сізге стена керек қой десем иә әрине бізге стена керек деп айта салуғод көбінесе согласованиед фотосымен жүреді сіз бес алтауын жібересіз да айтасыз аға мынаның қайсысын алса жіберейін деп мысалы сізге воздух не істейтін ал мысалы решетка дей салады ол решетканы олар өз толық түсіндіре алмайды деталь детальдарын жазуға тырысады мысалы өзіңіз ойлаңызшы тура госзакуп сіздер сияқты маман мен сізге айтамын маған радиаторға решетка керек сіз сізне қайдан іздейсіз оны гуглдан іздейсіз ғой мысалы гуглдан іздейсіз тағы бірдеңе іздейсіз примерно вот сол қалды ғой мен сізге айтып қалдым сіз примерно түсіндіңіз де решетка деп размер қандай деймін Айтам, деймі. да деталь, мен айтамын осындай осындай размерде решетка керек деймін сіз ұқсас размерлерді аласыз да деталь детальдарын қалғанын қолмен дополнительно толтырып жазып жібересіз ал оны мен түсініп қоямын да бірден сол үшін кішкене маман болу үшін ар жағындағы мүмкіндікті түсініп қойсаңыз жасай аласыз егер ол бірақ ұзақ процесс ұтып алып жасаған жақсы негізі өзіңіз түсініп алдыңыз ұтып алып жасаңыз иә ешқандай қиындығы жоқ түсіндіре алдым ба аха аха потом согласование ақырында заказчик айтқан бойынша қабылдайды оған штугы ол характеристикасы қарамайды штугы количествосы литры сәйкес кесе болды ол сол бойынша босатады ол характеристкамы босатпайды ол штугымен жоқ жоқ енді 99 тоғыз пайыз айтайын заказчиктер мынандай болады сіз оған жүз пламастер алып бардыңыз ба болды осы пламастерді ол штугымен босатады ол 99 тоғыз болып тұрса айтады запсклад біреуі қайда дейді өйткені соның ответственності ол жүз босату түсіндіре алдым ба болды ондай болса кеттік ең главный оны түсініп аласыз ақырын ақырын ы бірақ бастапқыда мына нәрсе қиын да мысалы министерство деген аты бөлек қой өзі министерство деген и қиын да ана заказчикпен сөйлесу бір анау арғ жақта бір кәдімгі зверь бір оты адам отырған сияқты негізі өте оңай министерство басқа бөлімдерді қарағанда ең тиімді жерлер министерство ғой негізінде бірақ акимат дегенде біз адамдар қорқа бастайды ғой бір сот прокуратура десе кәдімгі адамдар қорқа бастайды бірақ қарапайым прокуратурада жай ғана адамдар отырады да сол үшін кез келген жерде қазақтар отырады деп түсіне беріңіз кез келген білмеймін өзі өзі айлық жетпісі болса да акиматқа ә кірп жақсы көреміз ғой сондайжердің бәрында қазақтар отырады просто звондаңыз да қазақша согласовать ете беріңіз көрген жоқпын мен бір жерде бір орыс заказчик отырған жоқ өзім өзімен бір екі жерде бар шығар ары кетсе орысша сөйлейтін қазақ заказчиктер отырады қазақша айта берсің орысша түсініп тұрады орысша айта береді сол үшін неғұрлым қазақша сөйлесе берсіз заказчиктер көбінесе енді өмірлік аға енді, он мынаның тағы бір түрін айтып берейін согласовать ету дегенде былай мысалы базарға бір хозяйка деймін үйге ремонт жасауға келе жатқан бір келе жатыр оның ойында құрылысшылар айтқанымен и өзінің ойын алғысы келе жатыр екі ойды да мен өзгерте аламын ба құрылысшылар өзіне тиімді варианттарды ғана ұсынады десем құрылысшыларға деген ой өзгеріп кетеді ол өзінің ойындағын алдым деп ойлайды менің таңдағанымды алып кетеді мен профессионал ретінде оған түсіндіріп бере аламын да мынадан қарағанда мына качестводан қарағанда мынау бағасы тиімді бірақ качествосы сонымен бірдей сіз бұған бренд үшін ғана төлеп тұрсыз бұған качествоға төлеп тұрсыз деген сияқты оның ойын былай да былай да ойлап өзіме тиімді вариантты мен жібере аламын негізі тура сол сияқлты заказчикпен согласовать еткенде басына авария жасамасаңыздар бізде көбісі айтады менікі жетпей тұр еді деп бастайды да сіз машина сататын кезде машина алды соғылған деп сата аласыз ба дура сол сияқты ғой машинаның алды соғылған десеңіз оның басына авария жасап бердіңіз да ол жай сырылған болса да бізде жетпей тұр еді деп бастағаннан кейін арғ жақта заказчикте уже мынау нәрсе пехать етеін деп тұр деген ой пайда болады да сол үшін мына екеуі қараңыз екі түрлі деп түсінсеңіз мына екеуін екі түрлі деп түсіне беріңіз бірақ екеуін жазу мүмкіндігі бірдей болса сіз екеуін біреуін ұсына аласыз ғой а бізде мынасы жоқ болса мынасы жоқ еді деп түсін мынау заказчик қалтасын салып жүрмейтін шығар бүйтіп бізде мынаны түсіндіреді да менде мынау жоқ еді деп жоқ едтен қарағанда мынаны дұрыс қызмет ететінін түсіндірсеңіз болды мынадан қарағанда бұл жақсы ең бірінші главный нәрсе сол шынымен де мынаны түсіндіріп тұрады ғой менде заказчик мына ілгіші менде жоқ еді деп мынаның пайдасы қанша бұның ешқандай артық нәрсе бар сол үшін базарда да сатып тұрғандардың барлығы бізге алдымызда міне мына екеуі бірдей ғой просто мынадан қарағанда мынау жақсы қызмет етеді деп түсіндіріп бере алсаңыз болды мынаны сата алады өйткені ол жерде көбінесе интернеттің ананың мынаның характеристикасын шығарғаннан кейін қазір не көп бұл, вариант көп а вариантты біз ұсына алсақ болды ол заказчик міндетті түрде алады түсіндіре алдым ба yeah. бесіншіне істегенвредн а вредный yeah. yeah. өзіңіз вредный болсаңыз бәріне вредный болып кетесіз шынымен де жоқ кей жерлер болады енді бір андай енді бірден түсіп қалмасаңыз болды өзі бір жылына бір екі рет кездесесіз ондай жерлермен миыңызды жеп тендерға деген желаниеңызды толығымен жояды содан кейін бір сілкініп аласыз да ары қайтдан өтесіз ол сөйлескенге байланысты ол жылы сөйлесе жылан іннен шығады дейді ол жерде көп нәрсені енді әрине түсіну керекпіз осы главный нәрсе біз не керек екенін ұғып тұру керекпіз да қараңыз заказчикпен байланыстыңыз болды товар плюс накладной десе де болады товар мен накладнойды жеткізу керексіз енді көбісі товармен айналысады енді қызмет түрі бірдей қызметті санау бойынша қарапайым характеристикалар алсаңыз болды қызметпен айналысамын десеңіздер де характеристкаларды алып келіңіз тек қана санап есептей алсаңыз болды ол жерде санау кішкене қиындау мысалы мынаның ішіне жұмыс шығатын болса бұны смета шығара алсаңыз болды болды мынаның ішіне мысалы жеті миллионға жұмыс шығып тұр сіз бес миллионға кіріп тұрсаңыз екі миллион сіздікі егер сіз оған кіре алсаңыз есептеу деген қалай линолем принтус радиатор армстронг есік қаншаға шықты және оны қаншаға ремонт жасайды үстіне қалғаны сіздікі ең главный несі ал товар ең жылдам оборот десе болады ең жылдам инвестиция товар салдыңыз ақшаңыз аз уақытта түсіп тұр қазір жылдың соңында товарыңыз жетпей жатып ақшаны түсіретін кезеңдер болады ол дегеніміз мына бюджетті игеретін кезең алдарында көп заказ тұр сізден гарантийный жазып алады міндетті түрде товар жеткіземін деген и алады да товарыңызды ақшаны түсіре береді қараңыз енді товар жеткізу проблема емес мысалы біз астанада отырмыз кез келген жаққа тиімді отырмыз солтүстіктің кез келген қаласына орталыққа керек болса ары шығыс қазақстанға енді осы маңайда да жүре берсеңіз болады егер өздеріңіз басқа ауданда ауылда отырсаңыз сол маңайға шығыңыздар мысалы оралда отырсыз оралдың маңайындағы ауылдан ауылдарға көбінесе қалада ғана жүріп қалатында, тиімсіз вариант болып қалуы мүмкін сол үшін аудан мен ауылдарға да өте берсек қараңыз жеткізу мәселе ең тиімді жеткізу жолы бар ол қазір индрайвер индрайвердің ең тиімді екі түрі бар біреуі папути пути екінші арнайы қайсы тиімді иә Папути, yeah. папути. пути дегеніміз өзі сол жаққа кет бар жатыр, сізін кетіп бара жатыр сіздің заказыңызды алып кетуге дайын мысалы мынандай столдай размерді аласыз да он мың теңге деп қоясыз біреу звондайды жиырма дейді біреу айтады он бес дейді жоқ онға жеткіземін деп отырып аласыз біреу алады да онға жеткізіп кетеді мысалы осы жерден балқашқа дейін он мыңға гарантия беремін жеткізе аласыңа өйткені есіктен есікке дейін апарып береді немесе арнайы логистикалық компаниялар бар соның бір екеуін жаза кетсем қазір мысалы жет логистик авис логистик деген мысалы жет логистиктің өзінің арнайы есептейтін құралдары бар мысалы сіз размерін айтасыз мына столдай размерде бір сексенде жетпіс астыға жетпіс бес болды осындай кубтағы размер ол сізге айтады осы жерден өскеменге дейін он жеті мың теңге егер сізге тиімді болса қарайсыз олар есіктен есікке дейін жеткізіп береді мысалы осы жерде сізді алдыңыздан алып кетеді арғы жақта сіздің алдыңызға дейін алып барып кетеді ал мына авис логистик кішкене ана не жағынан тиімді документ размеріндегі осы жерден мысалы түркістанға дейін үш мың теңгеге мына ноутбуктың көлеміндегі документіңізді тағы бір нәрсені жеткізіп береді егер бір ыңғайлы бір заттар болса үш мың теңгеге түркістанға дейін бас қатырмайсыз есігіңізден алып кетті ары қарай өздері апарып тастады соын жеткізу жағы негізі мәселе емес қазақстанда поставщиктан ешқандай мәселе жоқ и логистикадан ешқандай проблема жоқ қазір жердің кез келген түкпіріне жүреді осы жерден қандай ауылды ауданды айтыңыз кез келген жерге қазір барады осы жерден астанадан немесе басқа қаладан ары кетсе екі пересадкамен жүруі мүмкін бірақ баратын деді. керек болса қазпошта бар қазір аудан ауыл автобус бармайтын жерлерге қазпошта апарып береді қазір кішкене ұзақтау болады процесс бірақ міндетті түрде жетеді түсіндіре алдым ба сұрақ бар ма қосымшалар бар иә немесе Google-дан өзінің арнайы таблицалары да бар гуглға жазсаңыздар просто ең тиімді жолдар осы жерде өзіміздің адамдардан сұрай берсеңіздер сіздер сұрай айта береді бірақ бастапқыда жаңағ индрайвермен тағы жолдармен қарайсыз бірақ папути пути іздеңіздер неғұрлым по пути неғұрлым оңай жолдарын қараңыз товарыңыз жетсе болды накладноймен бірге накладной деген енді бумажный әлі күнге дейін бумажный сұрайтын жерлері бар бірақ қазір санаулы мекемелер ғана қалды десе де болады негізі накладной қолымызға керек те емес негізіне қазір электронды накладноймен толтырамыз қазір печать те керек емес бірақ печать міндетті түрде жасатсаңыздар егер товарды сұрап қалған жағдайда оны қалай жасаймыз өзіміздің ип талон уведомлениесімен печать жасату қазір екі гиисқа кірсеңіз печать на заказ десеңіз көп жерде көрсетеді арнайы талонды жібересіз сізге печать бес минутта дайындап береді бірақ ол да ары кетсе жиырма пайыз жерге ғана қажет неге жиырма пайыз накладной печать өйткені бір ауданда отырғандар болады әлі күнге дейін сол бұрынғы немемен қалып қалған заң бойынша ип печатьсыз жұмыс жасай береді және накладнойсыз жұмыс жасайды қазір бірақ деген нәрсе бар олар әлі қалып қалған маған печать пен накладной болу керек деген системамен жүреді олармен ерегесіп ештеңе дәлелдей алмайсыз айтады табан қабылдамаймын дейді маған не істейсің дейді сол үшін печать сұрап қалса жағдай жасата салыңыздар негізі запаста тұра берсін ол бес мың теңге қазір құны кей жерлері бар сұрап қалады міндетті түрде сұрап қалатын жерлер болады бірақ көп жағдайда енді почти қазір сексен пайыз жерлер сұрамайды қаланың ішінде біраз жерлерде мынау ауданға тағы бір жерлерге жіберіп қалсаңыз әлі бұрынғы немен тұрып қалған менің бастығым солай талап етеді дейді болды оларда әлі қағаз болу керек и печать болу керек деген системамен жүр де түсінікті ғой иә сол үшін жетсе болды накладной жетсе болды қай жақтан жіберіңіз маңызды емес жетсе болды өзіңіз барудың қажеті жоқ ешқайда заказчикпен согласовать етіңіз WhatsApp номері бар болды жеткен кезде заказчик накладнойды сізге керек емес фотосын түсіріп жібере болды міне накладной қабылдадым деп солай барлығы жасап жүр осы жақтан сіз жібересіз иә алматыдан жіберсеңіз басқа қалаға егер накладнойды айттым ғой печатьсыз сұраса просто электронный почтамен жібере салыңыз егер принцип кетіп оригинал керек деп жатса кәдімгі индрайвер басқа жолдармен иә накладной товар барған кейін артынан жібере салсаңыз болды ғой накладной үш күнге действовать етеді плюс млюс алдын ара расчет жасайсыз товар кетті ертең баратын болса сол күнмен жібере болады тоқсан тоғыз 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 ноль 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 бір біреуде болған шығар енді точно ойламайықшы негізі неге <laughs> екенін адам жақсы о болған жағдайда деген страховка жасап алған жақсы ғой бірақ енді білмеймін мен жердің түбіне дейін бүкілі жіберіп жүр өзімізде жіберіп үрік қой білмеймін ен көрген жоқпын ондай нәрсені жоқ апарады ғой апарғансыз мекеме ол кіммен жібердіңіз содан қол қойдырып алдыңыз егер күмәніңіз ұрып тұрса енді логистика компаниясына ол міндетті түрде қойдырып алады сынып барса апа ау, ауыстырып бересіз енді мынандай жағдай болды біз ө, бес тонна өскеменге краска жібердік бірақ ұтып алған күні ертеңінде краска жетті де заказчикта ү шок болды негізі қай қаласыз астана деген кезде айттым мә сендер енді қазір жиырма отыз күн жүрейін деп тұрсыңдар деген ертенінде краска жетті ғой бірақ үш банкі краска төгіліп барған ештеңе деген жоқ мыңқт деген жоқ наоборот қуанып рахметін айтып за скорость ақшаларыңда за скорость түсіріп беремін деді ғой болды ешқандай қиындық жоқ енді болып қалған жағдайда дегенге кете бермейікші болып қалса сол кезде шешіп аламыз қандай жағдай болсын жақсы <успирает> ойла деп жатса уже деген кетіп жатыр ғой жақсы ойлаңыздар жақсы ойлаңыздар деп қосы қараңыз алтыншы ат жабу негізі жаңа айттым ғой тұман деген нәрсе ол солай болады өзі тұманда өзі көп нәрсе бүкіл әлем саған қарсы тұрған сияқты бола беретін кезеңдер болады одан құтылу үшін қазір осы қырық күн барысында көп нәрсені істейміз аллаға шүкір деп сөйлейін бес жыл болды ауырмаймын ыыы бес жыл болды ешқандай бір дәрі дәрмек ішіп көрмеппін витамин энергия тағы бірдеңке ұрып тұр дененің Он бәрі оның барлығын бес жыл алдын мен ауыратынмын жылына екі рет ангина ұстайтынмын тұмау жөтел мына мамықтың кезінде мұрын бәрі бітеліп көзінен кетіп қазір қазір ешқайсысы жоқ кейін түсіндіріп беремін қалай болатынын оның бәрі тек кішкене ойдың тазалығынан екен өзім түсінгенім тек қана иә бір жағынан уақыт жоқ ой таза ешқандай да бір күмән ештеңе болқан а бұрын соңды ы күмән бар анау бар сомнение бар тағы біреу оны иә автобан трасса көрініп тұр ғой былай айтқанда газды қалай басамын дейсің өзің басып келе жатсың сол үшін иә психосоматика деп атады адам өзінің ойынан айта алмаса мысалы тамағынан кетеді дейді мысалы оның барлығы негізі дәлелденген бүкіл ауру стресстен ғой сол үшін ы проблема да өзі содан басталады екен өзі адам ойына проблема кіргізбаса мен өзім алматыда жүріп сондай проблемаға түсіп кеткен кезде сондай басталды мысалы өзі проблеманың үстіне проблема біреудің машинасын аласың өзімен өзі былық кетіп гаиға ұсталып қаласың да ұста алмайтын жерден гайға ұсталып қалатын кезд бол вообще білмеймін и тағы да сондай бір нәрсе болатын сияқты алдынан бола береді екен ол нәрсе сол үшін ой деген нәрсе өте маңызды сол үшін қандай да бір күмәннен қарағанда мысалы өзіңіз бір екі рет сөйлескеннен кейін заказчикпен түсініп аласыз әйтпесе адам болмай алмай қалады қалатын сияқлты жаңағы жетпей қалады сияқлты сынып барады сияқты сынып барады реально сынып барады қазір ә, бір нәрсе айтайын одан кейін тағы да түсінетін боламыз ой деген нәрсеге өте маңызды екенс бір кісі болды ну ә, сіздердей шамалас кіріп келді де мен черный списокқа кетіп қалмайшы деді ғой өй қайдан шығардыңыз черный списокқа отырыңыз бауырым мен черный список кетіп қалмайшы дейді ғой не болды сізге черный список сөйтсем ана пысық апайымыз күйеуің екі апта көндіріп ә, атына тоу ашып алыпты сенесіз ба екінші договорнан черный списоккеіп қалады ғой қараңызшы шыныменде да, ой деген не деген нәрсе иә мен содан кейін көп нәрсені түсем болады қараңыз ол қалай болад. бірінші болад, жабад, болады. бірінші договорн ұтып алады апарып жабады екінші договор ұтып алғанда баласы ауырып қалады анау ұмытып кеткен ғой сол бетті салдыр Са анау мына деп жүргенде черный кетіп қалған қарашы ол проблема мұрын егер ойланбаса болмаушы ма еді деп ойлаймын да негізінде бірақ ана кісі өзі соған кіріп алған ғой черный ий кірген сайын маған айтады ғой черный списк қалмайшы дейді ғой сөйтсе ана күйеуі шынымен қаталдау кісі ғой дейдім бүйтемін деген ғой деймін черныйға кетіп қалсаң енді черныйдың жазасы ештеңке емес былай айтқанда заявка бере алмай қаласыз черныйа кетіп қалған үшін өз өзін жазалап депрессия кетіп қалғып бәленбай жыл бизнеспен айналыспауың қажеті жоқ тендерға заявка бере алмай қаласыз өміріңізге бала шағаңызға кредитіңізға пособияңызға тағы да қандай нелер бар ештеңкеге әсер етпейді тек қана тендерға заявка бере алмай қаласыз болды проблемасы жазасы осы ғана бізде осы жерде мақсат деген жігіт жүреді кандидат мастер спорта по черному списку десе де болады жеті ип тобын черныйға жіберген ғой анау екі жылдың ішінде кмс анау шынымен черныйға кетуде уже бүкіл туған туыстардың бәріне ип аштырып тастаған ғой сол сияқты кеттіңіз ба тік деіңіз е ары қарай бастап кете беріңіз енді кеттірмеуге тырысу керек бізде мысалы алмас мырза о маркет маманы үш жыл болды әлі өзінің ипсымен жұмыс жасап жүр айына жоқ дегенде төрт бес заказ жабады жоқ дегенде үш жыл болды әлі сол бір имен жұмыс жасап жүр ол өзіңіздің кішкене жаңағы неменізге де байланысты ыңғайыңызға салдыргүлдірп жасайтындар болады тиісе дере кеді тимесе жауапкершілік ие өте маңызды жауапкершілік акт жабу деген қараңыз ешқандай проблема емес табарыңыз жетті ноутбукқа кірдік ішінде акті толтырдық жібере салдық заказчикке осындай осындай товарды апардым деді галочка бастық та жібере салдық ол жақтан заказчик бухгалтер завсклад склад жаңағы госак маманы қабылдайды олардың қол қойғаны бәрі сізге көрініп тұрады сбо и жетінші счет жіберусчет жіберу тура сондай сф деп жүреді электронный счет фактура жіберу ол жанаға апарған мекемеңізге акт бойынша счет фактура жібересіз сіздің апарған товарыңызға ақша түсіріп беру үшін болды барлық қырып жүрмін жойып жүрмін тендермен айналысып жүрмін деген осымен бітеді осы, осы жеті ақ қадам мың теңге болса да осы жүз мың болса да осы миллион болса да осы жүз миллион болса да осы негізі бастапқы бір екеуі ғана өзгеруі мүмкін қалған барлығы осы этаппен жасалады қандай тендермен айналыссаңыз да осы система негізі болды счет фактураа түсіресіз сегізінші ақша санайсыз болды негізгі мәселе осымен бітеді барлық жасап жатырмын істеп жатырмын тендермен айналысып жүрмін деген нәрсе осы ең қиындауы мынау екеуі нарықты зерттеп заявканы дұрыс беру Қалғанын бәрі тық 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 рет ретімен орындалатын нәрсе автопилот режиміне түсіп жай ғана орындап